Ашық-шашық алаңқайда көше бойында тауар сататын базарлардың жұмысын тоқтату қажет. Қаржы министрлігі сауда қызмет жөніндегі заңға өзгерістер енгізуге мүдделі. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Дәулет Ерғожин осылай деді. Франция, Германияда тауар айналымының 95%-ын сауда үйлері жасаса, 5%-ы ғана базарларға тиесілі. Ал Қазақстандағы бар сауданың 50%-ы базарларда. Салықтан қашатындардың да денеді осында деді ол. Салыққа салдыр салақтықтан танытқандар туралы толығырақ әріптесім Индира Жылқайдарова әңгімелейді. Алла дорба арқылып, нәпақаны базардан іздеуді қою керек. Мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Дәулет Ерғожин осылай деп батыл пікір білдірді. Жаңа заң қабылдана қалса, 2 жылда толық сауда үйлеріне көшеміз деген үмітін де жасырмады. Базардағы сауда саттық бұл бизнестің орта ғасырлық түрі. Қазақстан бас тартуы керек деп кесіп айтты. Әйтпесе, дамыған 30 елдің қатарына енудің ауылы алыста қалуы мүмкін. Отдельные итоги работы. Сауда қызметі жөніндегі заңға өзгерістер енгізуді ұсынайық деп отырмыз. Салықтан бұрын тауар сатуға кіріскендердің құжаттарын қатаң қадағалау қажет. Қазір базарға барып, сатушыдан санитарлық кітапшасын сұрап көріңізші, біреуі де тауып бере алмайды. 21-ші ғасырда мұндай сұмдықты көштің соңында қалушылық деп санаймын. Бұдан бөлек мейрамхана, дәмхана иелерінің де салыққа селқостығы бар. Ерғожин мырза, естеріңізде болса, осыдан бірер апта бұрын Facebook желісіндегі парақшасына солардың қара тізімін жариялаған. Некоторых случаях люди просто не понимают, зачем им платить налоги. Мы приходится их все с нуля обучать, что людей не нужно прятать, официантов нужно регистрировать. Осылайша құйтырқылықтың бәрі жария болып, күллі халық назарына іліккен. Табысы қомақты болса да салықтан сытылып келген шық бермес шығайбайлар да қарызын төлепті. Айта кетейік, бұған дейін Дәулет Ерғожин Астанадағы ең ірі ойын-сауық орындарының бар болғаны 100 мың теңге салық төлегенін сынаған болатын. Ол сондай-ақ желде 100 мың емес, жылына 5 миллион теңгеге дейін салығын жасырмай төлейтін ресторандарды мысалға келтірген еді. Комитет басшысы бүгін Қорғас бекетіндегі заңсыздықты да жария қылды. Оттуда ушли теперь лица, которые так называемые несуны. Салықтан құтылу үшін әркімнің тауарын сөмке-сөмкелеп алып өтетіндердің қатарын азайттық. Бұрын бір айда 100-ден астам адам өтсе, 70-ке дейін түсірдік. Адам саны азайса да, салық 11 миллионнан 17 миллион теңгеге дейін көбейді. Қытайдан тауар әкелетін бірнеше компанияның табысы жария болған. Олар 17 миллиард теңге ақша тауып жүрсе де, қазынаға бір тиын пайда келтірмепті. Индира Жылқайдарова, Мейрамбек Ахмаханов, хабар.